Кешірші енді. Қаласаң барып футбол ойнап қайтшы. Ойнамаймын футбол. Қыдырасың ба таңға дейін? Жоқ деп отырмын ғой, қойшы болды, жоқ. Мә, жіберем бір күнге. Бір күнге кетіп қойшы қыдыруға. Болды, үйде боламын, қойшы, сөйлемеші. Жан, не істеймін енді, айтшы. Кешірші мен, пожалуйста. Айтқан бәріне көнем, жан. Не аяқ астынан атып шықтың, көзің бақырайып, таң атпай? Кім анау деп, не қызбен сөйлесіп отырған ба? Сонша сенімді болғаның не сенің? Түсімде екінші әйел алыпсың. Екінші әйел дейсің бе? Әдемі ме? Екінші әйел дейсің бе? Ойламаппын даже. Сенің түстерің бар ғой, соңғы уақыттар күшті болып жүр бар ғой. Тоқал дейсің бе? Айтқан бәріне көнемін дедің бе жаңа? Иә. Екінші атың қалай болады екен? Тоқал дейсің ғой де.